Басты экономикалық трендтер, еліміз тұтынушыларының мүдделері және ақшаларыңызды үнемдеу жолдары. Халықтық экономика ақпараттық бағдарламасында. Армысыздар. Жолға тосқауыл болма, айыппұл салынады. Отбасылық бизнестің қауіптілігі бар ма? Балаларға арналған үйірмелер мен секцияларға артық шығындалмаудың жолдары. Қазақстан мен әлем экономикасындағы ең қызғылықты оқиғалар туралы қысқаша. Жүргізушілер назарына осы жылдың қазан айынан бастап көлік жүргізуге арналған барлық сенімхаттар тіркелген болу керек. Кері жағдайда 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 10 мың теңге шамасында айыппұл салынатын болады. Аталған құжаттарды халыққа көрсету орталығына немесе электронды үкімет сайты egov.kz арқылы тіркеуге болады. Ол үшін сенімхат, көлікті растайтын куәлік пен автокөлік иесінің жеке куәлігі қажет. Азаматтарымыздың мүдделері туралы алда айтылады. Жаңа жол. Енді Біріккен Араб Әмірлігінің ең ірі қаласы Дубайға дейін ұшып жету уақыты оңтүстік Астана тұрғындары үшін азаяды. Алматылықтар аталмыш мегаполиске тікелей рейстермен жететін болады. Бұдан бұрын Дубайға тек Абу-Даби немесе Шарджа арқылы ғана баруға болатын. Жаңа тікелей бағытқа араб компаниясы қызмет көрсетеді. Осылайша қазақстандық саяхатшылардың жеке уақыттары үнемделеді. Сонымен қатар Дубайға дейін трансферге шығындалудың да енді қажеті жоқ. Осы қыста қазақстандықтар тоңбайды. Елімізде 9 негізгі энергоблоктар, 10 шақты турбиналар мен жылыту қазандықтары жөндеуден өтті. Мамандар суық түскенше еліміздегі жылумен қамтамасыз етудің барлық жүйелері мінсіз жұмыс істейтінін алға тартып отыр. Бұл нарыққа қатысты бүгінгі ең қызғылықты шұғыл жаңалықтар болатын. Келесі кезекте өз құқығы мен мүддесін қорғаушылар қауымына арналған тұтынушы және заң айдары. Жыл сайын түрлі апат қызметтері өз бетімен ауланы бөгеген көліктердің кесірінен жапа шегіп жатады. Бұл жағдайдың кері әсері арнайы қызметтерге ғана емес, көп қабатты үйлердің тұрғындарына да тиетіні анық. Кейбіреулері ағылған көліктерлегіне наразылық білдіріп жатса, басқалары өз үйлерінің ауласына кіре алмай жатады. Терезе түбіндегі тұраққа көңіліңіз толмаса және жолды бөгеге тыйым салынса, не істеу керек? Жауабы алда. Көп қабатты үй үшін от шарпу қаупі төнген жағдайда төтенше жағдайлар қызметкерлері тілсіз жау көзіне неғұрлым жақындай түсу керек. Алайда бұған кедергі бетон блоктары немесе орнатылған темір қаша. Бұндай тосқауылдарды тұрғындардың өздері орнататыны анық. Ал бұндай іске заң қайшы. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес көлік құралдарының қозғалысына қасақана кедергілер жасалған жағдайда жеке тұлғаларға 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, ал қызметте жүрген адамдарға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Сондықтан осындай заң бұзушылықтарға куә болсаңыз, байыпсыздық танытпаңыз, бірден арыз жазыңыз. Себебі қауіпсіздік бәрінен қымбат. Для этого достаточно. Ол үшін учаскелік инспекторға жүгіну керек, немесе өтінішке кіріктірілген суреттемені алып, әкімшілік полиция қызметкері алдына бару керек. Онымен қоса бейне жазба немесе заң бұзушылықтар көрсетілген басқа да деректі құжаттарды көрсеткен абзал. Сарапшылардың кеңесіне құлақ ассақ, қозғалысты біршама азайту үшін көп пәтерлі үй ауласына шлагбаум орнату тығырықтан шығар жолдың бірі. Алайда бұндайда күзетшінің көмегінсіз болмайды. Егер тұрғындар автоматтандырылған қақпа орнатамын десе, онда да қараушы керек. Тұтынушылық мүддеңізді халықтық экономика бағдарламасымен бірге қорғаңыз. Кезекте даулы сұрақ айдары. Отбасылық бизнес басталған сәтте жақын туыстармен қандай келіспеушіліктер орын алады? Бүгінде отбасылық бизнес Қазақстанда күн санап дамып келеді. Сарапшылар еліміздегі компаниялардың 80% отбасылық кәсіпкерлікке жататын алға тартады. Кейбіреулері өз жақындарымен жұмыс істеген әлдеқайда жеңіл екенін сеніммен айтады. Алайда бизнестің бұл түрі расымен де ыңғайлы және оңай ма? Ол туралы келесі сюжетімізден айтатын боламыз. Отбасы бизнесінің басты артықшылығы экономикалық тиімділікте, сенімде таптырмайтын алғышарт болып табылады. Себебі жақындарыңмен жұмыс істей отырып, есептен алдап кетеді деп күмән туындамайды. Сондай ақ жанұя бизнесіне жеткіншектерді де тартып жатады. Оның астарында ақша табу емес, тәрбиелік мән бар. У детей возник вопрос. Папа, мама постоянно. Бір кезде балаларымыз жыл сайын Түркия мен Черногорияға баратын едік. Осы жылы неге ешқайда қыдырып бармадық деген сұрақ қойды. Оған жауап ретінде біз оларды жұмыс орнына келіп жағдайдың мән-жайын көрсеттік. Балақайларға дизайнерлердің істейтін жұмысы, олардың жиһаз суреттерін салғаны қатты әсер етіп, үлкен қызығушылық танытты.
Әрине, отбасылық бизнес, ауызбірлік, психологиялық тұрақтылық әсерін береді. Алайда кәсіптің бұл түрінің де өз кемшіліктер баршылық. 24 сағат бойы өздіксіз қарым-қатынаста болуға барлығы төз алмайды. Себебі арада келіспеушіліктер туындауы мүмкін. Жұмыста орын алатын даулар мен мәселелер үйде асшы уақыттарында немесе тіпті демалыстарда да талқыланып жатады. Көптеген отбасылық жұптар тауар таңдауда оны қаптауға келгенде бір шешімге келе алмай жатады. Дегенмен осы сынды жағдайларды көбісі кемшілік санамайды. В спорах рождается истина, да? Даудан ақиқат туады дейді ғой. Осы қағидаға қосылам. Менің көзқарасым мен анардікі ерекшеленеді. Осылайша бір нәрсеге екі жақты дүниетаныммен қараймыз. Менің ойымша бұл артықшылық. Дизайн әзірлеу кезінде өнімнің атауына келгенде әрине дауласамыз, бірақ айғай шуға қол жұмсауға дейін бармаймыз әлбетте. Ұрыспай-ақ әрқайсымыз өз ойымызды дәлелдейміз. Осылайша ортақ шешімге келеміз. Мы спорим, но естественно там не до криков, там рукоприкладство, да? Бизнестің бұл түрінде де өзінің кемшіліктері бар. Дегенмен егер сіз отбасылық бизнестің негізін салуға бел бусаңыз, психологтар мен мамандардың кеңестерін ескере жүргеніңіз абзал. Қазақстанда аталған бизнес түрін ашудың еш қиындығы жоқ. Себебі бүгінде мемлекеттік бағдарламалар сонымен қатар отбасылық бизнес ассоциациясы бар екенін ұмытпаңыз. Оның қаржылық жағынан да, кеңес беру жағынан да пайдасы зор. Біз бизнесті дамыта отырып, кәсіпкерлердің теңгерім сақтауына көмектесеміз. Ол дегеніміз тек жұмыстың ғана ғанибет әкелу емес, ең әуелі отбасының алғашқы орынға қойылуы. Сонымен қатар отбасы мүшелерінің кәсіпкерлерді қолдап, бизнестің тең құқылы қатысушылары болу, компаниясын жалғастыруға баулу. Қызғылықты дерек. Бүгінгі таңда отбасылық бизнеспен айналысатын ең ауқатты жанұя ақыштағы Уолтон әулеті болып танылды. Қазіргі уақытта әулет супермаркеттер жүйесіне еленіп отыр. Отбасылық іске 1962 жылы бастама қойылған, жыл сайын иелеріне 200 миллиард доллар пайда әкелуде. Бұдан әрі бағдарламада экономикалық көрсеткіштер айдары. Жаздық маусымда Қазақстанда ең көп сұранысқа ие болған вакансиялар қандай? Қазақстандық рекрутингтік компаниясының зерттеушілері талдау жүргізу арқылы 50-ге жуық бос жұмыс орындарын салыстыра отырып, 2013 және 2014 жылдары жаз мезгіліндегі түрлі кәсіби саладағы сұранысы жоғары мамандықтарды анықтады. Сауда-саттық саласы бойынша осы жылдың жаз мезгілінде мамандарға деген сұраныс 2013 жылмен салыстырғанда 2%-ға өскен. Сондай-ақ әкімшілік қызметтерге және бухгалтерия саласына түскен ұсыныстар саны да айтарлықтай көбейген. Көшбасшылар бестігін құрылыс және маркетинг салалары аяқтап тұр. Енді үнемдеудің жолдары атты ең тиімді айдарға кезек беріледі. Балаға қосымша білім беруді көздесеңіз, арнайы курстарға қалай артық шығындалмауға болады? Баланың дені сау, білімді, жан-жақты болғанын қай ана қаламайды. Сондықтан әр атана өз баласын жақсы нәрселерге баулуға тырысады. Елімізде балаларға арналған сан алуан шығармашылық үйірмелері, клубтар және спорттық кешендер бар. Оларға қатысудың ай сайынғы құны қанша және үнемдеудің жолдары бар ма? Келесі сюжетімізден білетін боласыздар. Қосымша білім беруден қазақстандық нарық балалар үйірмелерінің сан түрін ұсынады. Барлығы тек отбасының табысына байланысты. Олардың құнына, орналасқан жеріне, жаттықтырушылар және оқытушылар құрамына, сонымен қатар аптасына өтетін дайындықтар санына байланысты орнатылады. Бүгінгі таңда спорттың ең арзан түрі жекпе-жек саналады екен. Абонементтің орташа құны айына 4,5 мың теңгеден бастап 6 мың теңгеге дейін жетеді. Аталған үйірме түрі спорттық киімге де аз қаражат талап етеді. Республикамыздың барлық оқушылар үйлері мен сарайлары, оған қоса клубтар дайындықты тегін өткізеді. Олардың ішінде спорт, қол өнер мен ғылым салалары бар. Қазіргі таңда оқушылар сарайында түрлі бағыттардағы 100-ден астам үйірмелердің есігі ашық. Мәселен, спорт пен туризм, көркем өнерпаздар, ғылыми инновациялық ағымдар, әр бағыттың бірнеше үйірмелері бар. Солардың ішіндегі ең танымалдары би, вокал, театр үйірмесі. Показан направление есть виды кружков. Бүгінде елімізде авиақұрылыс, жұмыс техникасы, инновациялық технологиялар, бағдарламалау және басқа да жаңа заманауи үйірмелер ашылуда. Сарапшылар аталған дайындық түрлерінің барлығы шығармашылық немесе спорттық деп бөлінуіне қарамастан, болашақта балаға өз мамандығын таңдауға, жан-жақты болуына және қызықты тұлға болып қалыптасуына көмегін тигізетін алға тартып отыр. Қазіргі таңда Қазақстандағы ең қымбат секциялар мен спорт түрлерінің алдыңғы қатарында шайбалы хоккей, судағы поло, үйлесімді жүзу, волейбол және мәнерлеп сырғанау тұр. Олардың айлық абонемент құны 22 мың теңгеден басталады. Қаржылық мүмкіндіктеріңіз бен мүдделеріңізді ұдайы жадыңызда ұстаңыздар. Сау болыңыздар!